Ассаламу алейкум, құрметті достар. Бұл Жанайдар Болатбек YouTube арнасы. Өздеріңізбен қайта қауышқанымызға өте қатты қуаныштымыз. Бүгін бізде жаңа түсірілім, жаңа қонақ. Дәл менің жанымда Мырзахметова Әсел Қажиахметқызы. Батыс Қазақстан облысының тәуелсіз еріктісі, яғни волонтер және қоғам белсендісі, экс-депутат. Бүгін біздер Әсел ханыммен еркін форматта әңгіме дүкен өрбітетін боламыз. Әсел ханым, уақыт тауып осы біздің сұхбатымызға келіскеніңізге өзімнің атынан, түсірілім тобының атынан шынайы алғысымды білдіремін. Жалпы осы сұхбатты бастайық енді, барынша. Бісміллә деп бастайық енді. Барынша шынайы жауап береді деген ойдамын. Жалпы енді бірінші қояйын деп отырған сұрағым, қойғым келген сұрақ мынау. Жалпы сіз осы қайырымдылыққа қалай келдіңіз? Қашаннан бастап ерікті атандыңыз? Және біз сізді таныстырған кезде тәуелсіз деген сөзді қостық. Сол жөнінде айтып берсеңіз, қайырымдылыққа қалай келдіңіз, қалай басталды, жалпы қазір қалай өрбіп жатыр сол жөнінде. Шақырғаныңызға алғыс білдіремін. Енді сұрағыңызға келсек, жалпы волонтерлікпен 5 жыл бұрын бастағам. Айналысуды. Ол кезде спорт арқылы волонтерлікке келдім. Ол қалай десеңіз, өзім жүгірумен айналысып, жүгіру арқылы өзім айналама сондай жүгіргісі келетін әуесқой дейді ғой. Жас балалар мен үлкен кісілер менен совет дейді ғой, кеңес сұрап, сол арқылы оларды жаттықтыра бастадым. Яғни тегін кеңес беріп, аптасына кем дегенде 3 рет тренировкаға шақыртып, таң атпай сағат таңғы 6-дан кейбіреулеріне түстен кейін кеште солай тренировка өткізіп, ол да волонтерлік болды. Есен бірақ спорт саласындағы волонтерлік болды. Кейін ол волонтерлік бұл қайырымдылыққа айналды. Яғни мүгедек балалары бар жанұяларға көмектесе бастадық. Жалғыз емес, әрине мен қасымда достарым, өзім секілді сондай қайырымды жандар болды. Бірігіп көпбалалы жанұяларға, жалғыз басты аналарға көмектесе бастадық. Және жалғыз басты қарияларымызға көмектестік. Азық түлікпен, дәрі дәрмекпен, балаларға енді балалар күні, балаларды қорғау күндерінде, жаңа жылда сыйлықтар таратып солай бастадық басында. Әдемі жауап болды деп ойлаймын. Енді жалпы өзіңізді кеңірек таныстырып өтсеңіз, біз сізді жалпы қоғамда қызметіңізді таныстырдық, тәуелсіз ерікті екендігіңізді, қоғам белсендісі екендігіңізді және экс-депутат болдыңыз. Осы биылғы емес, оның алдындағы шақырылымнан депутатсыз, депутаттық істеріңізді әлеуметтік желі арқылы көріп отырдық. Енді жалпы өзіңіздің отбасыңыз туралы айтсаңыз, қай жерде дүниеге келдіңіз, қай жерде білім алдыңыз, қай университетте оқыдыңыз? Сол жөнінде кеңінен айтып өтсеңіз. Енді мен ес білгелі 7 айлығымнан бастап осы Орал қаласында тұрамын. Жалпы дүниеге келген жерім бұл бұрынғы Ақжайық ауданы, яғни қазір Теректі ауданы, Сарыөмір ауылы. Әкем сол жақтікі, марқұм әкем. Туған жерім жалпы сол, бірақ өзімді оралдыкім деп есептеймін, өйткені енді ол сияқты тұрдыңыз да? Иә, енді кішкентай кезімнен осы оралдыкімін, как говорят, городская, ауылдың өмірін білмеймін. Сондықтан енді қаланың қызы деп айта аламын өзімді. Бірақ енді түп тамырым сол, Сарыөмірден. Ол жерге барып тұрамыз. Қай мектепті тәмамдадыңыз? Осы біздің Орал қаламыздың дарынды балаларға арналған 11-ші мектепте оқығанмын, Сәкен Сейфуллин атындағы. Иә, жақында. Ол кезде лицей интернат болған, қазірде сол шығар. Бірақ 9-ші класта оқығанда анам екеуміз Шығыс Қазақстанға көшіп кеттік, Өскемен қаласына. Өйткені анамның туған жері, төркі Өскемен. Сол Өскеменде қалған енді 9-шы класты, 10-шы, 11-шы класты сол жерден бітірдім. Ол жерде енді 44-ші мектеп. 44-ші мектепті бітірдім. Ол да лицей болған. Орал Хан Бөкей атындағы.
колледж, жоғары оқу орнында Өскеменнен бітірдім. Сәрсен Аманжолов атындағы колледж бен универді. Негізгі мамандығыңыз? Негізгі мамандығым колледжде банк ісі, ал жоғары оқу орын қаржы мамандығын бітірдім. Бірақ бұл тек дипломдар, енді шын айтайын, ешқашан өтірік айтпаймын, бұл дипломды мен бір күнде қолданған жоқпын. Ол енді қалай айтсам екен, өз таңдауыңыз, иә? Жоқ, бұл дейтін сол кездегі ең тиімді, ең популярный мамандық. Жоқ, қазір сол жұмыс істемеуіңіз өз таңдауыңыз деп айтқан сол бойынша. Енді мен оқуға түсуіңізді айтып жатқан жоқпын. Яғни сол мамандықтың дипломы бола тұра, сіз ол мамандық бойынша істеп көрмегенсіз, яғни, иә? Істеп көрдім деп айтуға болады, бірақ ұнаған жоқ. Иә, иә. Мен сіздік емес. Жан дүнием оған қарсы болды. Ал мен енді сондай адам, өзі іште не болып жатыр, соны сезіп, тыңдап, сосын бірақ бір сол жағдайда істі жасайтын адаммын. Жалпы Батыс Қазақстанда осы волонтерлық дейді, өзіңіз әріптестеріңіз бар, өзіңіз сияқты волонтерлық атқарып жүрген. Оны біреу айтсын екен деп емес, я болмаса бір әлеуметтік желіге жазсын, бір журналист келіп менен сұхбат алсын, әлде телевидениеге интервьюге шақырсын деп емес, шынайы шын жүректен істеп жүрген волонтерларды білеміз, оның қатарында өзіңіз де барсыз. Жалпы осы Батыс Қазақстандағы волонтерлық қазір қалай дамып жатыр, қалай өрбіп жатыр, қандай істер атқарып жатырсыздар, қандай істер алдағы уақытта атқарайын деп жатырсыздар, сол жөнінде айтып өтсеңіз. Дамып жатыр дегенде, енді бір нәрсені айта кетейін, осы 20-шы жылы, енді волонтерлер жылы деп жариялағаннан кейін, енді мемлекет тарапынан неше түрлі конкурстар жасалынды, қай аумақта қанша волонтер бар екен білу мақсатында ма, әлде олардың енді дәрежесі көтеру мақсатында сондай неше түрлі конкурстар ұйымдастырылды. Енді былай қарасаңыз, біздің қаламыз провинциальный қала дейді ғой басқа қалармен, да, біз миллион емеспіз, бір кішігірім сондай кішкентай қаламыз, бірақ соның өзінде мысалы салыстырғанда Алматы, Астана мен салыстырғанда біздің волонтерлер сол кезде асып түсті. Сол номинация жағынан, орын алу жағынан почти бірінші болдық деп айтуға болады. Жетті ма, қанша? Көп, в общем, номинация біздің Орал алып кетті. Бүкіл мемлекет қатысқанда біздің Оралымыз, Оралымызда қандай волонтерлер негізі мықты екен, сол жерде көрінді. Енді мен ойымша ол тенденция қалды, ол біздің волонтерлер. Енді волонтерлік негізі бір рет волонтер болған адам, мен ойымша ол өмір бақи волонтер болып қалады. Жан дүниенің қалауы, ол жан дүниенің қалауы жүрегі адамның сондай болса, яғни біздің волонтерлік жұмыстарымыз, яғни волонтерлік енді дамып жатыр, жыл сайын волонтерлік қатары көбейіп жатыр деп ойлаймын. Енді жалпы мен өзімнің осы интервьюдағы ұсынатын басты мақсатым сол кейіпкерді барынша ашу. Ашып көріңіз енді. Орал басқа қалалардан несімен ерекше? Шығыс пен батысты салыстырсақ, шығыс Қазақстанның табиғаты мықты. Екінші Швейцария дейді, иә, Өскемен қаласында мен тұрған жерім. Бірақ ол жердің өкінішке орай дәл Өскемен қаласында экологиясы өте нашар. Қаланың өзінде? Қаланың өзінде, қызыл аймаққа енген аймақ, бірақ та оны көбісі біле бермейді. Экологиясы дегенде ауасы өте лас. Өткені бұл производственный город дейді ғой, титаномагний, сецовый, цинковый сондай заводтар бар, и ол бәрі қаланың ішінде. Біздің қаламыз өте сондай, қалай айтсам екен, ыңғайлы шағын болғандықтан, андай Орал мен Шымкенттегідей емес, движениеміз енді ондай аса көп емес қой, пробкалар жоқ. Темп төмен, да? Темп төмен. Мен жалпы менен сұрағанда мен айтамын, Орал бұл жанұя құратын қала, өте сондай ыңғайлы, комфортный қала. Жанұя құрғыңыз келсе Орал әкеліңіздер. Орал отбасы құратын қала деп айтып қалдыңыз. Отбасы құратын қалада жүріп неге отбасы құрмағансыз? Сол сізге сұрақ. Бұл сұрақ қиын екен. Ол мен өте қиын сұрақ. Өте қиын, өйткені бұл
как личное пространство, жеке өмірім, да, оны көп адамдар. Сіз тіке қабылдамаңыз, бір біздер білейік деп жатқанымыз ғой. Мүмкін әзілмен жауап беруіңізге болады. Енді қазір мен әзілмен жауап бере аламын. Өйткені көбісі біле бермейді. Жалпы мен тұрмыс құрған кезімде. Ажырасқан. Бұл 5 жыл бұрын болған оқиға. Қазір өкінбеймін. Өткені әрбір адамның басынан өткен сондай жағдай. Өкінішке орай көп адам бұндайдан сынады. Ал бұл жағдай мені керісінше мықты қылды. Жизнь до и после дейді ғой. Ол кезде мен қарапайым, ешкім білмейтін қыз едім. Ажырасқаннан кейін енді өзіме ашуландым ба? Скорее всего, өзіме ашуландым. Риза болмадым, неге олай болды. Тем более мен кеш тұрмысқа шықтым, енді көбісі айтады, 20 жастан асқаннан кейін қыз баласы уже жанға қол керек. Мен енді көп жүріп қалдым, 30 жасыма келіп тұрмысқа шықтым. Өкінішке орай бір жылдан кейін енді біз ажырасып кеттік. Сол кезде неге олай деген көп деген сұрақтар болды. И сол кезде прям адам сынады дейді ғой, сол кезде сынғым келді. Бәрін как опустить руки дейді ғой орысша. Бірақ та ішкі дүнием, Аллаға сенемін, қасымда анам бар, бес уақыт намаз оқитын, әрқашанда мен үшін дұға тілейді. Қызым бақытты болсын деп. Анаңыздың жасы ғұмыры ұзақ болсын. Әмин, рахмет айтқаныңыз келсін. Биыл Алла қосса 75-ке толады. Өте ғажап. В общем, мені сындыра алмаған нәрсе мені мықты қылды. Бәрі уақыттың еншісі дейсіз ғой, иә? И благодаря этому можно сказать, что осылай мен өмірім өзгерді. 180 градусқа. Осы сұхбатымыздың басын айтқанбыз. Еркін формат, шынайы сұрақтарға, шынайы жауаптар деп, шынайы жауабыңызға алғыс білдіреміз. Бірақ енді тағы да жанұя құрғым келеді. Оны жасырмаймын. Енді оны мен тек енді бір Аллаға тапсырдым. Бәрі бір Алланың және уақыттың еншісі дейсіз ғой, иә? Бұйырған күні мені де бір бақыт күтіп жүрген шығар деп ниеттенемін. Сізге тілектеспіз әрімізде. Осы қайырымдылық саласында жүрген өзіңіздің әріптестеріңіз бар ғой? Бар. Олардың көбін ел таныса, көбін ел танымайды мысалы. Сондай әріптестеріңіздің атын атасаңыз, біздің көрермендер де білсе. Олар жарияласа да, жарияламаса да, оны адамдар халық біліп жатыр. Енді Талғат Чудабаевты білетін шығарсыз. Әсет Сұлтанұлы. Өте жақсы танимыз Әсет ағамызды, иә. Есентаев Алмат, ММА-ның жаттықтырушысы. Ильяр Муталипов. Ол ассамблеядан шыққан бала. Қазір біздің Орал қаламыздың парктың бастығының орынбасары. Біз оны парктың бастығы деп атаймыз өз ішімізде. Әсетті президент дейміз, өйткені ол күрестің. Қазақ күресінен Батыс Қазақстан облысы ассоциациясының президенті, иә. Талғат ол Талға Орал, оны бәрі ол өзім айтып жүргенде Талға Нижний пробел Орал деп жариялап жүреді. Ол да бір қасымызда жүрген өте мейірімді, қарапайым, қайырымды жан. Ильяр Муталипов ол өзін көп көрсетпейді, бірақ әрқашанда сол қайырымдылыққа жақын жан. Және де менің қасымда жүрген достарым көп олар жалпы сіздерді біріктіретін қайырымдылық, иә? Аттарын да айтпайды. Айтқызбайды. Жалпы сіздер маған атын айтып отқан, атын атамаған әріптестеріңіздің, достарыңыздың бастарыңызды біріктірген осы қайырымдылық қой, иә? Иә. 20-шы жылы біз танысқанбыз бәріміз. Қыркүйектің бастапқы кезінде ДК молодежь дейді ғой орысша. Жастар мәдениет сарайында жайдарман ойындарынан жарыс өтті. Жайдарман өтті. Иә, мен болдым. Оны көрдік сізді, иә, құрметті қонақтардың қатарында болдыңыз, біздер де болдық жалпы көрдік. Сізді әзірге былайша айтқанда прикол дейді ғой, әзірге көп айналдырды енді. Да, олар енді бәрі достарым ғой. Иә, достарыңыз. Сол айтайын деп отқаным, әзілге жақын жансыз. Өзіңіз де бана қайырымдылық жасап жүрген кезде де әңгімелескенде де сөз арасында да жалпы келатқанда осы сұхбатқа келатқанда да біз әңгіменің ортасында маңдай әзіл салып отырасыз да. Зілсіз әзілдер әрине.
осыны өзіңіз арасында айтып қаласыз, әзіл-ғазылға деп. Жалпы осы осы жайдарман барысында ойнаған әзілдерге сіз ренжіген жоқсыз ба? Жоқ, керісінше. Меніңше, мысалы, сізге айтып жатты да, аға өлие, бірдеме деген сияқты, сіз орамалды, сара өлие, иә. Иә, бабалардың басына түнеп келген деген сияқты. Негізі жай адамдар ренжіп қалады да ондайға. Енді әзілге не себепті жақынсыз? Ішкі дүнием сондай. Позитивті өмір сүруге тырысамын. Өткені мен ойымша, қабағыңды түйіп, тұйық болсаң, одан ешқандай пайда көрмейсің. Сен қалай өзіңді әлемге көрсетсең, әлем саған солай бұрылады деп ойлаймын. Қошеменші бағана волонтерлерді сұрадыңыз ғой. Бұл сіздің достарыңыз, волонтерлер кім деген? Мен атап шыққандарым бұл жалпы біздің Батыс Қазақстан облысы бойынша тәуелсіз волонтерлер. А, тәуелсіз волонтерлер. Иә, олар ешқандай ұйымға қатысы жоқ. Өздерінің халықтан, иә, халықтан шыққан азаматтар мен азаматшалар. Ал негізі волонтерлер мен айналамда көп, бірақ та олар белгілі бір ұйымнан шыққан. Ұйымға қатысы бар, соған тіркелген. Олар мен атап айтып қойын, өйткені олар көп, ренжіп қалар, біреуді айтып айтпай. Соның ішінде Дәурен де бар дегенде. Соны айтып кетейін деген. Ренжіп қалмасын. Сен айтып жатыр. Екі күн сөйлеп айтып отыр. Міндетті түрде енді комментарий қалдырып кет. Енді жалпы осы менің арнамдағы сұрақты сұрақтардың бірі деп айтсақ болады. Осы кейіпкерлердің барлығына сұхбатқа шақырған, интервьюге шақырған адамдардың барлығына қоямын. Жалпы өмір деген сіз үшін не? Сіз қандай анықтама берер едіңіз өмірге? Қазір сүріп жатсыз ғой өмір. Өмір деген не? Өмір дейтін мен үшін бұл миссия деп ойлаймын. Яғни өмір деген ол... Біз өмірге, бұл өмірге біз Алла бір миссиямен жіберді. Белгілі бір миссия деген қазақша қалай болады? Маңдайына жазған, енді соны орындау керек. Иә, иә. Жауапкершілік те. Иә, жауапкершілік тартылған, иә, әрбір адамға. Соны жұмыс қой, енді жұмыс. Иә, жұмыс істейміз ба? Ну, миссия ол. Маңызды нәрсе. Иә, маңызды нәрсе соны орындау керек. И главное в этой жизни это найти свою миссию. Үнемі ізденісте болу керек. Өйткені көп адамдар мысалы күшті-күшті жерлерде жұмыс істейді, бірақ көңілі толмайды, бақытсыз болып жүреді. Өйткені олар енді әрбір адамның жаны бар ғой, енді жан дүниесі. Әрбір адамның жан дүниесі өзі сезет, біледі оған не керек екенін, бірақ таба алмай жүреді. Адам сол миссиясын, жалпы жолын тапса, сонда адам бай болмаса да бақытты болады. Өз ісінің маманы болса, иә, рахат алып келеді ғой. Ал егер тек қана ақша үшін жүрсе, ол соншалықты бақыт әкелмейді. Бірақ аз ақша тауып, өз ісімен айналысса, сонда адам бақытты болады деп ойлаймын. Яғни өзінің айналысы жүрген. Яғни өмір, бұл сен, сенің маңдайға жазылған миссияңды орындау. Лично өзім туралы айтсам, жалпы адамдар туралы айтпайын. Өзіңіз туралы айтыңыз, мен сізге қатысты ойлаймын. Сіз үшін өмір не деп қойдық? Мен өмірім бұл менің миссиям. Және де неліктен бұл вообще волонтерлік басталды? Өзіміз көптеген сұрақтар қоя бастадық. Сұрақ дұрыс, экологичный дейді ғой, сұрақтар қоя бастағанда адамда жолы ашыла бастайды. Сол адамға керек, пайдалы адамдар кездесе бастайды. Егер сен дұрыс сұрақ қоя білсең өзіңе, яғни бұл қандай дұрыс сұрақтар? Мен бұл өмірде не үшін жүрмін? Не істеп жүрмін? Не істеп жүрмін? Не істеймін? Қандай мақсатпен жалпы келдім осы дүниеге? Қандай пайда әкеле аламын? Өзіме бірінші да, өз өзімді, өзіңе пайда қандай әкелесің, және қоршаған айналаңа, ортаңа. Ол бірінші, яғни сенің туыстарың, ата-анаң. Екінші бұл достарың. Үшінші бұл қоғам. Да? Қандай пайда әкелесің? Сондай сұрақтар қоя бастағанда, жалпы Алланың өзі саған жолды ашады, адамдарды жібереді. Сол сұрақтарды қойғанда мен өмірім түбегейлі өзгерді. Қазір мен ойымша, білмеймін енді уақыт өте келе может менің есім өзгеретін шығар. Жұмыстарым, менің ойым, армандарым басқа болатын шығар, бірақ дәл қазір бұл енді қоғамға, қоршаған айналама, ортама пайдалы болғым келеді. Яғни сіздің миссияңыз өз ортаңызға
өз еліңізге пайдалы болу, иә? Рахмет. Әсел ханым, тағы да рахмет айтамыз осындай сұхбатқа келіскеніңізге. Болды ма? Иә, болды. Әлде аз болып қалды ма сізге? Жоқ, нормально. Вроде нормально сияқты негізінде, иә? Жалықпайтындай сұрақтар. Енді сізге үлкен алғыс білдіреміз. Осындай уақытыңызды тауып, уақыт жоқ заманда дейді ғой, уақыт жоқ заманда уақыт тауып бізге қайырымдылықтан кейін осындай сұхбат бергеніңізге және осы қайырымдылыққа атсалысуға өзімізге де үлес қосуға бір мүмкіндік бергеніңізге алғыс айтамыз. Алғаныңыз тек елдің алғысы болсын. Анаңыздың ғұмыры ұзақ болсын. Өзіңіз де сол анаңызды қуантып, анаңыздан бөлек жаңағыдай жақындарыңызды, достарыңызды, қала берді, Орал қаламызды, Батыс Қазақстанды, елімізді, еліміздегі барша адамдарды, адамдарға қуаныш сыйлап жүре беріңіз дегім келеді. Сізді тек биік белестерден жақсы-жақсы жетістіктер арқылы көруді нәсіп етсін дейміз бізге. Тағы да рахмет. Сізге де әрқашанда жолыңыз ашық және мына YouTube каналыңыз дами берсін. Құрметті достар, мінекей бүгінгі біздің сұхбаттай бағдарламасының бүгінгі сұхбаты аяқталды. Тағы да естеріңізге салып өтейін, бүгін бізде қонақта болған, сұхбат берген Әсел Мырзахметова, Батыс Қазақстан облысындағы тәуелсіз волонтер, қоғам белсендісі және экс-депутат. Әсел ханымға біздер тағы да сәттілік тілейміз. Қазақы контентті бірге дамытайық. Сіздерге деген құрметпен мен Жанайдар Болатбекұлы.